Hi everyone, бәріңізге сәлем. Бүгінгі біздің тақырып күшейтпелі шырай жайлы болмақ. Күшейтпелі шырай ағылшын тілінде superlative adjectives деп аталады. Яғни қазақ тілінде біз күшейтпелі шырайды ең деген күшейтпелі сөз арқылы жасаймыз. Ең әдемі, ең ұзын, ең жақсы деп айтамыз. Ал ағылшын тілінде күшейтпелі шырайды қалай жасаймыз? Жалпы оның жасалу жолдары өткен сабақтағы салыстырмалы шыраймен өте ұқсас. Сол ережелер бұл жерде де қолданылады. Яғни бұл жерде бізге назар бөлу керек ол буынға. Бір немесе екі буынды сөздерде біз тек қана est жинағын жалғаймыз, ал екі, яғни қос буынды немесе одан да көп буынды сөздерде біз most сөзін жалғаймыз. Өткен сабақта more сөзін жалғадық, ал бұл жерде most. Енді est жинағын жалғаудың да үш түрлі ережесін өткен сабақта өттік. Бұл жерде соған ұқсайды. Яғни біз егер сөз әрпіне аяқталса, бұл жерде тек қана est емес, әрпін алып тастап, тек қана st әрпін ғана жалғаймыз дедік. Мысалы, finest немесе cutest. Бұл жерде екі рет әрпін жазбаймыз, тағы да тек қана st жинағын жалғаймыз. Екіншісі біз, егер сөз дауыссыз дыбысқа бітіп, ол бір буынды сөз болса, дауыссыз дыбыстың алдында дауысты дыбыс тұрса, біз сөздің соңындағы дауыссыз дыбысты екі рет жазамыз деп айтқан болатынбыз. Бұл ережеге W, X және Y әріптері жатпайды. Одан басқа барлық дауыссыз дыбыстар екі еселеніп жазылады. Мысалға, the biggest, the hottest немесе the thinnest. Бұл жерде екі рет жазып тұрмыз дауыссыз дыбыстарды. Ал W, X және Y сөздері бұл ережеге бағынбайды. Мысалы, the newest, the greyest сөздерінде бұл дауыссыз дыбыс W және Y, бірақ біз бұны екі рет жазуға болмайды. Оның алдында дауысты дыбыс тұрса да, себебі бұл дауыссыз дыбыстар бұл ережеге бағынбайды. Немесе сөздің соңында Y бітсе, біз оны I-мен ауыстырып est жинағын жалғаймыз дедік. Бұл жерде де дәл солай. Мысалы, the prettiest, the funniest. Y сөзінің орнына біз әрпінің орнына I әрпін жаздық. Енді екі буынды сөздерді қарастырсақ, бұл жерде екі буынды сөздерде most сөзін жалғаймыз деп айттық. Мысалға, the most beautiful, the most interesting, the most attractive. Бұл жерде екі буыннан көп, сондықтан барлық сөздерде most сөзін жалғадық. Өздеріңіз байқағандай, мен әрбір күшейтпелі шырайдың сын есіміне the артиклін қолдандым. Неге? Себебі the бізде күшейтпелі мағынаны да білдіреді. Яғни ең әдемі, ең қызықты деп біз міндетті түрде the артиклімен бірге қолданамыз. Сондықтан тек қана most interesting, most beautiful деп айта алмаймыз, міндетті түрде the most beautiful, the most attractive немесе жай бір-екі буынды сөздерде де the hottest, the biggest деп біз the артиклімен күшейтіп айтып тұрмыз. Енді бірнеше мысалды қарастырып өтсе, мысалы, Sue is the luckiest person I've ever met. Sue мен кездестірген адамдардың ішіндегі ең жолы болғыш адам. Бұл жерде the luckiest деп біз ең жолы болғыш деп the артиклімен бірге қолданып тұрмыз. Немесе Ben is the tallest boy in the class. Ben класының ішіндегі бойы ең ұзын ұл, немесе адам. Бұл жерде the tallest, ең ұзын деп қолданып тұрмыз. Немесе most, яғни күрделі сын есімнің түрлерімен қалай қолданамыз? Мысалы, this hat is the most beautiful. This hat is the most beautiful. Бұл бас киім ең әдемі. Бұл дүкеннің ішіндегі немесе сіздердің киімдеріңіздің арасындағы ең әдемі болуы мүмкін. Сондықтан бұл жерде біз ең әдемі, the most beautiful деп қолданып тұрмыз. Немесе history is the most interesting subject in the school. Тарих мектептегі ең қызық сабақ. The most interesting, ең қызықты сабақ деп қолданып тұрмыз.
Жалпы салыстырмалы және күшейтпелі шырайдың қолдану мағынасында бұл жерде ешқандай айырмашылық жоқ, тек қана салыстырмалы шырайда ER, ал күшейтпелі шырайда EST жұрнақтары бірге қолданылады. Бұл жерде салыстырмалы шыраймен than сөзі жүрсе, ал күшейтпелі шырайда the артиклі міндетті түрде бірге жүреді. Енді бұл сабақтың соңында сіздерге салыстырмалы және күшейтпелі шырайға байланысты үй жұмыстары берілетін болады. Сондықтан бұл жерде сіздер буынға назар аударуларыңызды сұраймын. Бір немесе екі буынды сөз бе, әлде одан да көп пе, соған байланысты сіздерде салыстырмалы не күшейтпелі шырайдың формалары өзгеретін болады. Сондықтан бәріңізге іске сәт, бұл сіздерге ешқандай қиындық туғызбайды деп ойлаймын. Келесі сабақтарда біз тағы да бір салыстыру түрін өтетін боламыз, бірақ ол тақырып әлде қайда оңай. Сондықтан осы екі тақырыпты жақсы меңгерсеңіздер, сіздер ағылшын тілінде еш қиналмай екі затты, екі адамды бір-бірімен салыстыратын боласыздар. Назарларыңызға көп рахмет. Thank you for your attention. See you next time. Bye.